Қазақстан қылмыстан неге көз ашпай келеді? Ақтөбеде мектеп оқушылары арасында болған жаппай төбелестен бір бала ауыр халде ауруханаға түсті. Дәрігерлер пышақ жарақатын алған жеткіншектің мүгедек болып қалуы әбден мүмкін деп отыр. Қаладағы 4 бірдей мектептен жиналған 40-қа жуық оқушының тапатал түсте қала шетіндегі моланың қасына барып, не үшін жаға жыртысып, неге пышақтасқандары әлі белгісіз, себебі тергеу енді басталды. Қалалық білім бөлімдегілер әзірге 11-ші сыныптың бір оқушысы күдікке ілінгендігін айтып отыр. Оқушылар арасындағы жаппай төбелес кезінде пышақ жарақатын алып, ауруханаға ауыр халде түскен Еламанның әкесі баласының жағдайына қатты алаңдайтынын айтады. Өйткені жүрек тұсынан кірген пышақ сол жақ қолының жеке тамырларын зақымдапты. Мектеп оқушыларынан мұндай қатыгездікті күтпеген әке кінәлілер табылып, жазаланса дейді. Ең сорақысы, ұлы қансырап мектепке қашып барғанда мұғалімдердің жедел жәрдем шақыртудың орнына көшеден көлік ұстап мінгізіп жібергенін айтады. Абылсыбен шақырып тұрған детскіден шыға. Сөйтіп естідім хабарын. Бұл қолтықтың астан жүрекке 2 сантиметр алған, бала бір қол істемейді, нервісін деген ғой, нервіге. Ал дәрігерлер болса, баланың денесіне кірген ас үй пышағы жүрекке 1-2 сантиметр ғана жетпей, аман қалған дейді. Алайда жүйке тамырларына қатты зақым келген, сол жақ қолының қайта қалпына келмеуі де мүмкін деп отыр. Поступил такой ребенок. Бізге түскенде науқастың сол жақ қапталында жарақат болды. Пышақ жарақаты кеуде қуысына кірген, нерв жүйелерін зақымдаған. Пышақ жүрекке жетпеген, науқасқа жедел түрде ота жасады. Қазір жағдайы қалыпты, бірақ көп емделуді қажет етеді. 4 мектептен жиналған оқушылардың не үшін тап осы моланың қасына келіп төбелескендері әзірге белгісіз. Тек бір белгілісі, жеткіншектер бір-бірін WhatsApp желісі арқылы шақырып осы жерге жинаған. Қалалық білім бөліміндегілер қазір оқушылары жаппай төбелеске қатысқан мектептің мұғалімдері мен олардың ата-аналары жеке-жеке шақыртылып, жұмыстардың жүргізіліп жатқанын айтады. Ақтөбе қаласының 13-ші, 15-ші, 22-ші, 32-ші мектептің оқушылары арасында төбелес болған. Негізі бұл төбелестің неден басталғаны әлі толық белгісіз. Қай мектептің балалары кінәлі екенін, қай мектептің балалары жәбірленуші екенін, себебі осы тергеу амалдарының нәтижесі біздің қолымызға әлі күнге дейін тиген жоқ. Қалалық білім бөліміндегілер қатарласына пышақ салған деп қаладағы нөмірі 22-ші мектептің 11-ші сынып оқушысы күдікке ілінгендігін айтып отыр. Алайда ол өз жасаған қылмысын мойындамағандықтан әзірге қамауға алынбапты. Қылмыстық іс қазір 2 баппен, яғни адамға дене жарақатын салу және ұсақ бұзақылық бойынша тергелуде. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.